судандағы қарулы қақтығыстың алғашқы 10 күнінің өзінде 200 бала көз жұмды 1700 жүзі жараланды юнисеф мәліметтері осындай Үй өкілдері бұл тек ірі шаһарлардан келіп түскен мәлімет екенін айтып отыр шалғай өңірлердегі ақуал есепке алынбаған демек құрбандардың саны одан да көп болуы мүмкін айта кеткен жөн шығыс африкада орналасқан бұл мемлекетте сәуірдің ортасынан бері ел әскері мен жедел әрекет ету күштерінің арасында қарулы қақтығыс тоқтамайтыр сол уақыттан бері өзге мемлекеттермен халықаралық мен бірнеше рет оқ атпау тәртібі жарияланды соңғы рет жетпіс сағаттық бітім жұма күні күшіне енген болатын